Сәлем достар, қалайсыңыз? Мен Әсел пазл арнасы. Бүгін біздерде бүгін біздерде осы ойынды ойнайтын боламыз. Біз бүгін мыналарды сатып алатын боламыз. Бірақ әзірше емес. Біз тонна тапқаннан кейін барып мен қазір бірдеңе істеп алайын. Міне, мен қазір мынаны осындай бір этапқа көтеретін боламын. Міне, мен мынаны көтердім. Бірінші уровень, бірінші этапқа. Енді бірінші этапқа көтерейін деп жатырмын. Ақшамыз тықыртай. Екінші этапқа көтерейін. Екінші этапқа көтерейін. Міне, мен ақшаны алып алайын қазір дұрыстап. Сосын байта беретін боламын ары қарай. Бұл үшінші бөлім, бірінші мен екінші бөлім шықты. Енді үшінші бөлім шығарайын деп жатырмын. Ақшаның бәрін құртау. Үшінші этапқа көтерейік. Мен аны үшінші уровеньге үшінші этапқа көтердім. Көргендеріңіздей. Енді бізге мынаның бәрін байытып шығу керек. Содан соң мынаның бәрін байытқанымыз бүкіл максималдыққа байыту керек. Вау, слаймен. Мә, енді бізде алтын жұмыртқа туады. Күшті, иә, достар? Алтын жұмыртқа кім алмайды? Миллионға жеттік. Не істейді? Жоқ, не керегі жоқ бізге. Сен пайдаң керегі жоқ. Тимейді да қазір мына максималдық қылғанды қосамын. Достар, алты алмазды алып алайық. Вау, бізге мынандай түсті займенді үшке айналдырайық. Сонымен қазір максималдыға жетейін деп қалды. Жеткеншін қосамын. Біз бірінші алдымен ферманы былай алып алайық. Фермадағы бүкіл затты фермашыны байытпай қоямыз. Жоқ, байытпай қояйық. Мынаған үшеу, мынаған үшеу. Содан соң мынаған бір үшеу. Болды, дайын болды. Бүкіліне жетті ақша деген ойдамын. Так, енді біз шығайық. Енді ары қарай байытайық. Болды, максималдыққа жетті. Енді ақшаны тез-тез табады. Достар, ол сіздердің арқаларыңыз. Сіздер лайк басқаннан жазылдыңыздар. Содан кейін мен осындай бір үшеуін максималдық қылдым. Енді біз мына ақшаны алып алайық. Не қатысы бар екенін білмеймін, бірақ бүкіл ақшаны алып алайын. Бізге мына 2 миллионға ашайын. Бұл байдың жұмыртқасы келді. Ой, әке. Бізде енді бай тауық шықты. Енді оны байытайық. Миллионға кетіп қалды. Енді бай болсын. Миллионға бармай ма, иә? Стоп, қазір. Бізге магазинге кірді. Магазин ашылды бізге. Достар, магазин ашылды. О! Өзіне ма? Екінші кеш. Нет, спасибо, реклама көргім келіп тұрған жоқ. Алты минутқа өтеді ме? Әскери қызметке ұсталдық қой. Деп туады. Қандай рахат деп туған. Қандай рахат деп туған. Жаңа максималдыққа жеткіземіз. Күтіңіз. Эх, да. Если былай былай істеп тастайық. Соны лайк басып ана жазылдыңыздар. Подписаться деген қызыл кнопка бар. Соны сұр кнопкаға айналдырдыңыздар. Қоңырау шалғанды қойып қойыңыздар. 5000 лайкқа, 5000 подписчикке етіп 5000 подписчикке басыңыздар, подписаться басыңдар. Если 5000 подписаться аз қалды. 10 000 лайкқа да аз қалды. Сол үшін лайктарды басып, подписаться басып, баса беріңіздер. А мен осындай үшінші, төртінші, бесінші бөлімнен шығара беремін. Так, екі тастайық. Максималдыққа жеткізу қайда? Мына жақта этап 3-ке дейін болды оны. Этап 4-те бітетін шығар, а? Окей, окей. О! Медаль алдық өзімізге. Күтіңіздер. Бірінші сіздердің арқаңызда осындайға жеттім. Рахмет сіздер. Сіздер мені қолдадыңыздар. Содан кейін маған осындай түсті. Так, екі ақшаны алып алайын. Так, ол мен Роблокстан да түсіретін боламын. Давай, давай. Роблокстан түсіру үшін лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Ух, давай, давай. Нет, спасибо. Маған керек жоқ. Алтын жұмыртқаның орнына отырып. Алтын жұмыртқа мен бай жұмыртқаның жұмыртқасы өте күшті. Ақша тауып береді. Бізге мынаны бәйдейік. Ақша көп көп тауып. Ақшаны шашып шашып алып қой. Как, стоп. Ақшаны алдық, енді біз беймарал байыта бере аламыз. Önce бүкіл ақшаны алып өтсек. О, екінші этапқа кейін көтереміз, келесі бөлімде көтереміз. Қош, сау болыңыздар қазір.